Баршаңызға сәлем, менің есімім Арай. Менің каналыма қош келдіңіздер. Осы видеоны көріп бастамас бұрын міндетті түрде каналыма тіркеліп кетулеріңізді сұраймын. Бұл видеода біз сіздермен бірге не үйренеміз? Мынандай бір мотоктан 3 қабат қылып сразу қалай тоқуға болатынын көрсетемін сіздерге. Енді көбі білер бұны, кейбір адамдар білмес, білмейтін адамдарға пайдалы болсын деген ниетпен жасап жатырмын. Қараңыздар, мынау бізде жібіміз бір қабат, бұл әдіс негізі осындай жіңішке жіппен жұмыс істегенде өте ыңғайлы әдіс. Мынау бізде бір қабат. Егер біз екі қабаттап тоқығымыз келсе, онда жіптің екінші жағын мына мотоктың ортасынан шығарып аламыз да екі қабаттап тоқи береміз. Ал егер 3 қабаттау керек болса, онда былай жасайсыздар. Мына жіпті примерно 1,5 метр қылып, ұзынырақ қылып жіпті алып аласыздар, Мен енді видео үшін қысқарақ қылып ала саламын. Ұзын қылып алып отырса, маған ыңғайсыз болады видеода көрсеткен. Примерно осылай да. Міне ұзын жіп алдым. Енді жібімізді 2 қабаттаймыз. Мінекей. Жаңағы алған ұзын жібіміз, соған екінші қабат міне бірге қосып, тағы да міне 2 қабаттап жібімізді тартамыз. Мінекей, 2 қабат болды, Енді біз бұл жіпті 3 қабаттаймыз. Бізде мінекей 3 қабат жіп болды. Мына ұзындықты негізі көбірек қылып ала беріңіздер тоқитын кезде. 3 қабат болды. Енді біз жұмысымызды бастаймыз. Міне воздушная петля теріп, крючокпен болсын, спицымен болсын, осы жіппен жұмысымызды бастай береміз. Не тоқығымыз келеді, соны. Мен сіздерге мысал ретінде мына біреу шапкаға шарф тоқып жатырмын. Соған тоқып көрсетейін. Мен өзім мынаны 3 қабаттап тоқыдым осылай. Неке жұмысымызды осылай жалғастыра береміз. Мінеке қараңыздар, біздің жаңағы 3 қабат жібіміз бітті. Бізде енді мынау основной жіп, главный жіп, мына мотоктан шығып тұрған. Ал мынау бізде қосымша қосқан 2 қабатымыз. Енді мына кольцодан, осы кольцоның ішінен основной жіпті бүйтіп тартып алып шығарамыз. Қараңыздар. Бүйтіп тартып шығарсаңыздар, бізде жібіміз қайтадан 3 қабат болады. Енді мынаны біз өзімізге қажетті ұзындықта көбірек қылып шығарып алуымыз керек. Мен мотокты жерге тастап қойдым, столдың үстінде ыңғайсыз екен тартып отқан. Міне осылай ұзынырақ қылып тартып аласыздар. Міне 2 қабат. Мына жаңағы жіптен шыққан 3-ші қабат. Тағы да 3 қабат болды. Көрдіңіздер ме? Мінекей. Мынау біздің жаңағы кольцомыздан шығарған жібіміз. Міне. Тағы да 3 қабат болды. Осылай әрі қарай тоқып кете бересіздер. Түсіндіңіздер ғой, Осылай тоқып кете бересіздер. Осылай 3 қабатпен тоқисыз, Міне, одан кейін қайтадан мына жерге келесіздер, опять 1 қабат болып қалады. Қайтадан осы кольцоның ішінен жаңағы жұмыс жібін, основной мотоктағы жіпті кіргіземіз да былай тартамыз. Міне, тартқан кезде бізде жібіміз қайтадан 3 қабат болады. Осылай тартып отырып жасасаңыздар болады. Бұл әдісті білмей тұрған кезде мен мына жіпті 3 бөлікке бөліп орап алатынмын. Бір домалақ жасап алам, екінші және 3-ші моток домалақ жасап алам. Сол үшеуімен тоқитынмын. Қаншама уақыт алады, ол? Енді мына әдіс мен үшін қазір өте ыңғайлы, ешқандай уақытты да алмайды. Мотоктан сразу жібімді тартып, жұмысымды жасай беремін. Егер сіздерге де осы видео пайдалы болса, онда міндетті түрде видеоның астына лайк басып, өз пікірлеріңізді білдіріп кетіңіздер. Баршаңызға рахмет.